Бұл елімізде жүзеге асырылып жатқан қызықты жобалардың бірі – капсулалы қонақ үй. Ал жолдан шаршап келген жолаушылар мұнда келіп тынығады. Егер де қызықты әрі тиімді бизнес бастағыңыз келсе, әлемдік нарық пен маркетингті зерттеңіз. Бүгінде әлем жаппай цифрлық жүйеге көшіп жатыр. Оны түрлі технологиялар мен техника төңкерісінен байқау қиын емес. Елімізде де цифрланған жүйе негізінде жұмыс істейтін аппараттар кең қолданысқа ие. Бұл істе жастардың қосар үлесі көп. Бұл идеяны өмірлік тәжірибемнен алдым. Былтыр әуежайлардың бірінде 17 сағат бойы қалтетпестен отырып қатты шаршадым. Жантая тұратын, демалатын орын болған жоқ. Сол кезден бастап әлем нарығын зерделеп қарай бастадым. Осылайша капсулалы қонақ үйдің негізін қалауды жөндеп таптым. Капсулалы қонақ үйдің концепциясы бір сәтте дайындалып, үш ай ішінде жүзеге асқан. Бұл ерекше нысанның иесі Жібек Әділбақыт қыза. Ол елімізде капсулалы бөлмелердің негізін алғашқы болып қалағандардың бірі. Заманауи құрылғыны шағын жатын бөлме деп атауға болатындай. Алайда ұзындығы 3 метр болатын техниканың ішіне бір адам ғана сияды. Бір адамға арналған, 7 жасқа дейін балаға бірге кіруге болады бірақ. Бүгінде кәсіптің кез келген түрін дөңгелетіп әкету оңай емес. Дегенмен армандай білсеңіз, бағынбайтын белес жоқ. Ең бастысы, отандық кәсіпкерлер арасындағы бәсекелестіктен бөлек әлемдік нарықты жіті бақылап отыруға жет. Жоба жүзеге асырылғанша тыным таппадым. Осы арманымды жақындарым, достарым және туыстарым айтқанда олар бірден қолдай қойған жоқ. Бірақ ештеңеге қарамастан мен әлемдік нарықты баға саясатын зерттеуді жалғастырдым. Ары қарай бизнес жоспар жасап, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы негізінде грант иегері атандым. Әр кәсіптің табысты болуы сыртқы факторларға байланысты. Орналасқан жері, қондырғылар өндірілген ел, бәсекелестер маңызды рөл атқарады. Осыны ескерген Жібек капсулалы бөлмені жолаушылар көп жүретін ортадан ашуды ойлапты. Онда тегін интернет, теледидар, қажет десеңіз, музыка тыңдайтын құрылғы да бар. Капсулалы қонақ үйдің орналасатын орны туралы көп ойландым. Себебі қала ішінде бәсекелестік деңгейі жоғары. Мәселен, қонақ үйлер, хостелдермен жалға берілетін пәтерлер кез келген адам үшін қол жетімді екені белгілі. Сондықтан теміржол вокзалы маңын таңдап алған себебім де осы. Ол пайда көзін ұлғайтудағы саясатын деп айта аламын. Бұл Астанадағы санаулы капсулалы нысанның бірі. Мұндай қонақ үйлер осыдан 40 жыл бұрын Жапонияда ойлап табылған. Жас кәсіпкердің пікірінше, елімізде бұл жүйені дамыта түсу қажет.